Құрметті жас дос, сіздермен бірге Дарын онлайн компаниясының құрушысы мен Айбек Қуатбай. Бүгін сіздерге есеп және аудит дейтін кереметтей мамандықты түсіндіретін боламыз. Есеп және аудит деген өзінің аты айтып тұрғандай, бір мекемедегі есепті жасау, ал аудит дегеніміз соны тексеру, соны бағалау, соны қадағалау деген сөз. Егер де сіз есеп және аудит мамандығын бітіретін болсаңыз, қандай компанияларда жұмыс жасай аласыз? Бірінші, ол кез келген жергілікті және мемлекеттік басқару орнында. Екінші, ол бизнес орталықтарда. Үшінші, әлемдік компанияларда. Төртінші, өзіңіздің отбасыңызда. Есеп және аудит мамандығы қазіргі таңда бізге таныс бухгалтер және аудитор деген мамандықтар арқылы белгілі. Есеп және аудит мамандығының Қазақстандағы орташа жалақысы 100 000 теңгеден жоғары. Негізінде 1 миллион 2 миллион табатында мықты бухгалтерлер, аудиторлар бар. Ол дегеніміз уақыт өте келе тәжірибемен, біліммен келетін нәрсе. Сондықтан сізге көп тәжірибе жинауды, мықты еңбек етуді және қажымас қайрат тілеймін. Сіздерге сәттілік тілейміз.